Сәлем достар, бүгін сіздерге осындай жұмсақ әрі ерекше дәмді болып шығатын мини пиццалардың рецептін ұсынамын. Видеоны көрмес бұрын менің каналыма тіркеліп алыңыз. Алдымен ыдысқа жылы суды, жылы сүтті, ашытқыны, 2 ас қасық қант және 3 ас қасық ұнды қосып, апара дайындап аламыз. Ұнды мен общий массадан аламын. Осыны араластырып аламыз венчикпен, және біздің апарамыз көтерілу үшін 5-10 минутқа қалдырамыз. 10 минуттан кейін осылай көтеріледі, дәл видеода көрсетілгендей. Кейін оған тұз, еріген сары май және 2 ас қасық сұйық майды қосып, барлығын араластырамыз. Және соңында ұнды 2-3 бөлікпен қоса отырып, жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Ұнды толықтай бірден салып жіберуге болмайды, себебі ұн араласпай қалуы мүмкін, не болмаса қатты болып кетуі мүмкін. Сол үшін аз-аздан қосып араластырып отырған дұрыс. Бізде қамыр өте жұмсақ болып шығады, яғни басында венчикпен араластырсақ, кейін қолымызбен қамыр елейтін боламыз. Және соңында қолға кішкене жабысатын болғандықтан сұйық май жағып жібереміз, және осы қамырды жылы жерге 1-1,5 сағатқа бетін жауып қалдырамыз. Салмасы ретінде мен бүгін тек шұжықтарды, яғни колбасаларды ғана қолданамын. Себебі біздің үйде артық заттарды жемейтін адамдар бар, сондықтан тек қана колбасадан істеймін. Ал сіздер өз еріктеріңіз бойынша колбасаның жанына соленый огурцы, помидор қоссаңыздар да өте дәмді болады. Біздің қамырымыз 1 сағат көлемінде тұрды, осылай пышный болып көтеріледі, және осыны 1/8 бөліктерге бөліп аламыз. Бір противеньде 4-еуден орналастырамын. Осылай 4-еуін 4 жаққа орналастырып, кейін қолымызбен ортасын басып, яғни пиццаның формасын шығарамыз, және осы қамырдың бетін жауып, 10-15 минутқа тағы да қалдыратын боламыз. Он 15 минуттан кейін қамырымыз осылай әдемі болып көтеріледі, және оны қолымызбен тағы да жайып форма шығарып аламыз. Үстінен кетчуп жағамыз, және оның үстіне дайын тұрған салмаларымызды саламыз, және соңында сырды сеуіп, дайын пиццаларды қызып тұрған пеште 200 градуста 10-12 минутта пісіріп аламыз. Сырды көбірек қоса берсеңіздер болады, бұл пиццаға ерекше дәм береді. Мектептің асханасындағы пиццаны есімізге түсіретін дәл осы рецепті сізге де жасауға кеңес беремін. Өте дәмді әрі сондай жұмсақ болып шығады. Балаларыңызға және сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Видео ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Баршаңызға ас болсын.